Жаңа жыл армандардың орындалатын кезі, әсіресе балалар қиял әлеміне енеді. Балдырғандарының арманын орындауды көздеген ата-аналар бұйылда Қазпошта акционерлік қоғамы облыстық филиалы ұсынған сиқырлы маусым науқанына жаппай қатысты. Бөлімшеге келген ақтөбеліктер мекен жайларға жұмсақ ойыншықтар, киім-кешек, кеңсе тауарлары, тәттілер салынған қорапшыларды жіберіп жатыр. Қаламызбен барлық облысымыздың барлық тұрғыны, әрбір тұрғыны оқушыларға, балаларға сыйлық жасауға мүмкіндік береді. Осы жаңа жыл қарсаңында барлығы осы жылы мерейлі, қыстың суық ауарайы кезінде бір-біріне сыйлық жасауға, бір-біріне мейірімді көрсетуге көмек көрсетеді. Қазпошта арқылы сіздер әрбір бөлімшеден балаларға сыйлық жіберуіңізге болады. Және осы Қазпоштада әрбір бөлімшеде балалардың тізімі бар. Сол тізіммен сыйлықтарды жіберіп, және ол сыйлықты ол бала алған кезде өзінің фото есеп алуына болады. Бөлімшелерге бүлдіршіндерінің өтініштерін орындауға келушілер, сондай-ақ балалар үйінің тәрбиеленушілерінде ұмыт қалдырмады. Тіпті қысқы киімдер жіберушілер де бар. Қазпошта акционерлік қоғамы облыстық филиалы бұл акция аясында тұрмысы төмен отбасылардың балаларына да тосын сыйлар жасады. Ерекше қамқорлықты қажет ететін бүлдіршіндерге хат жазып сұраған сыйлығы поштаның көмегімен үйіне жеткізіледі. Акция қаңтар айында да жалғасады. Посылка алуға, басқа заттар алуға пайдалы. Иә, хат жазып көрдім, апама жаздым бір екі рет. Қай уақытта болды? Ол екі жыл бұрын болды. Сондай болды. Қызық әрине, өйткені мен өзім көп балалы анамын. Вообще біздер былай көп балалы ретінде сыйлық алып көрген жоқпыз, шынын айтсам. Мектептен де алған жоқпыз. Енді мектеп былай көмек береді біздерге, Құдайға шүкір. Бірінші мектепте оқиды менің балдарым, мына кенжетайым баламнан. Сол енді біздерге киім жағынан көмектеседі. А былай құралдардан көмек алған жоқпыз. Енді Аяз атан мүмкін сыйлық берер біздерге. Үміттенеміз. Жаңа жылдық сыйлық үлестіруге шаһардағы жақсы істер бюросы еріктілер ұйымы да атсалысты. 2016 жылдан бері түрлі акциялар өткізетін ұйым әлеуметтік желі арқылы тілегін жазған бүлдіршіндерге қомақты сыйлықтар сыйлады. Ұйым жетекшісі Саламат Боласовтың айтуынша, биыл 74 балаға сыйлық жасауға қаражат жеткен. Арасында бағасы 10 мыңнан 30 мың теңгеге дейін баратын бағалы сыйлықтар сұраған балапандар да бар. Әсіресе балдырғандар қазір сәнге айналған құлаққап, смартфон сағат. Когда пришла идея создания волонтерского движения совместно со студентами, на тот момент еще сам учился. Біз 2016 жылдан бері бұл акцияны өткізіп келеміз. Қазір жұмысымыз жеңілдеді десек артық айтпаймыз. Әлеуметтік желі болғалы қол ұшын бергісі келетіндерде көмекке мұқтаж жандарды да тез тауып аламыз. Шүкір дейік, жомарт жандар өте көп. Биылда балалардың сұрағанын тез сатып ала қойдық. Акцияға атсалысқан барлық ақтөбелікке рахмет айтамын. Еріктілер ұйымы биыл Аяз атаға хатты алға балалар үйінің тәрбиеленушілері көбірек жазғанын жеткізді. Тіпті хат жазған балдырғандар Аяз атамен бетпе-бет кездесуді армандапты. Мұндай балақайларға Аяз атаның атынан кері хат жолданып, армандап жүрген сыйлығы жолданды. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік.